Сотқа шақырамыз. Сотқа келіңіздер. Салтанат Құсманқызының соты ертең түстен кейінгі сағат 3-те Алматы қалалық сотта өтеді. Қарындасымыз Салтанат Құсманқызының нақақтан күйіп баратқанын барлығымыз біліп отырмыз. Сондықтан осы қарындасымызға көмек беру үшін, осы қарындасымызды нақақтан арашалап қалу үшін барлықтарыңызды сотқа шақырамыз. Ертең Алматы қаласы Қазыбек би 66-ға келіңіздер. Рухани қолдау көрсетіңіздер. Салтанат Құсманқызы ертең қалалық сотта 6-шы рет ашылуы. Айналайын халқым, сотқа қолдаушы болып келіңіздер. Бұл Қазақстанда болатын салтанаттың ең соңғы соты болмақ. Ендігі кезеңде халықара сотына түсеміз деп отырмыз. Бәрібір ақиқат шындық ашылады. Сотқа келіңіздер, қолдаушы болыңыздар. Сот алдыңғы соңғы рет болған сотта салтанат негізі сағат 12 мөлшерлерінде инсулинді қойған дейді. Сол себептен бірақ ана жаңағы алдында берген 2-3 куәгерлердің жалған куә беріп, куәгерлік сөз айтқандығына шыдамай, қант мөлшері көп көтеріліп кеткен себебінен сот тоқталып қалды. Сотқа келіп қолдау көрсетіп қатысып жүрген барша қазақ халқына, келіп жүрген жанашыр халқымызға бәріне алғысымды айтамын. Сол себеппен бір ауыз сөз айта алмай асығып салтанаттың артынан кетіп едім алаңдап. Сотқа келулеріңізді сотқа шақырамын. Көмек көрсетіңіздер. Сотта заң бұзуға жол жоқ. Мәдениетті тәртіпті түрде заңға бағына отырып, Салтанат Құсманқызының қолдаушысы болыңыздар. Салтанат Құсманқызы Қытайда туып өсіп, Қазақстанға бір жолата қоныс аударған қазақтың қызы. Оны соттатып отырған Қытай Халық Республикасының азаматы, ұлты Хан Си Чан Уэй, немесе Чан Уэй, яғни Қытай ұлтының азаматы Хан Су, біздің Қазақстан Республикасына келіп, Қазақстан Республикасының сотының қолымен қазақтың қызын соттатып отыр. Қаншама сан-санақсыз дәлелдер мен деректердің болғанына қарамастан, Салтанат Құсманқызының бұл соты әлі де соңғы шешімін таба алмай келе жатыр. Ендеше дәл қазір Қытайдың Қазақстандағы экспансиясын ойласаңыз, Қытайдағы 3 миллион қазақ өзінің ата-бабасының жерінде жасап отырғанына қарамастан, Қытай компартиясының оларға қуғын сүргін жасап, қорлық-зорлық көрсетіп жатқанын бүкіл әлем біліп болды, естіп болды. Соны ескерсеңіз, ендеше Қазақстандағы Қытайдың экспансиясына қарсы тұрсаңыз, аққа жақ болсаңыз, Салтанат Құсманқызының сотына келіп, рухани қолдаушы болыңыз. Қазақ даласына келіп, қазақтың кең даласында, ақбел қазақтың арасында өз кәсібін дөңгелеткен байыған Чан Уэй қазаққа сол жақсылықты жақсылықпен қайтарудың орнына биті семірген соң қазақтың кінәсіз қызын соттатып, соның обалына қалайын деп отыр. Яғни ақшаның буына семіріп отыр. Біз соған сенімдіміз. Бірақ біз өз құқығымызды осы мемлекетіміздің заң аясында қорғап, қарындасымызды заңменен ақтап алуымыз керек. Барлығы да заң бойынша шешілу керек. Айналайын, осы сотқа бастан аяқ бірнеше жылдан бері қолдаушы болып отырған қазақ елі, сіздерге көптен көп рахмет айтқым келеді. Себебі Салтанат Құсманқызы, ол Салтанат Құсманқызының ғана сот емес, бұл қазақтың тағдыры, қазақтың бүгінгі күндегі қасіреті. Бүгінгі салтанат өзінің ақ па қара ма деген бір ғана жауабын біз әділдік арқылы шешіп алғымыз келеді. Себебі Асай компаниясы көп деген өзінің басқару шегінен тыс жағдайларда көрсетілген ешқандай заңсыз, негізсіз дәйегіне қарамастан сотты ұзаққа жалғастырды. Демек, бұл жердегі Асай компаниясының ең соңғы шешімінде жеңілетіні хақ. Ендеше айналайын, қазақ еліндегі барлық қазақ халқым, азаматтарым, азаматшаларым, үлкен кішілі, соттың қалай болуынан беймәлім болсақ та, тек қана қазақтың тағдырын шешуге, оның қанша жыл сотталуы маңызды емес,
Асай компаниясындағы Чанви салтанатты соттатып қана барлық шешімге қол жеткізем деп отыр. Мәселе онда емес. Мәселе қазақтың ар-ұжданы мен қазақтың тағдырына дақ келтірмейтін қазақтың ұл-қыздары, жоқтаушылары осы сотқа келіп қатысыңыздар. Шешім біреу ақ. Қазақтың тағдыры қашанда шешіледі және қазақ жеңеді. Келіңіздер, сотқа қатысыңыздар. Сотта жүздесейік.